Қазір мен сендерге қой мен қасқыр деген ертегі оқып беремін. Мұқият тыңдаймыз. Өрісте бір арық қой жалғыз қалыпты. Қалың шөйдің арасынан шыққан қасқыр жапан даланы аралап келе жатып, әлгі қойға тап болады. Қуанып кетіп, жерік асым, қайдан жүрсің? Іздеп таба алмаушы едім. Бұйырған асым екенсің, аузыма өзің келіп түсіп тұрсың. Енді асықпай бір тояйын дейді. Амалы кеткен қой мұңайып төмен қарап, бірақ өзі де мал танығыш еді ғой, бірақ өзің де мал танығыш едің ғой. Арық, мені не қыласың? Мен барып өзімнің семіз, тісіме жұмсақ қозымды әкеліп берейінші дейді. Қасқыр ойланып, жұмсақ қозының етін жегісі келіп, жақсы деп қойды босатып жібереді. Қой соныменен қашып кетіп отарына барады. Баяғы қасқыр қойды әрі күтеді, жіберетін қозыны бері күтеді. Оныменен қозы келмейді. Қой деген момын болушы еді. Момын болушы еді. Бұны ешкі азғырған ғой. Барып өзім өріске барып көрейін дейді. Сөйтіп өріске барады. Өріске барса, өрістің бергі шетінде бір ешкі жүр екен. Тап беріп ешкіні ұстап алады. Қасқыр ұстап алады да, мен сені жеймін дейді да ешкіге. Ешкі, қой, сенің атаң да жақсы, анаң да жақсы еді ғой дейді де, мен саған, мені жемей-ақ қой, мен саған билеп берейін дейді. Жақсы деп қасқыр, жақсы онда билесең биле дейді, бірақ дейді, мені жібер дейді. Қасқыр ешкіні жібереді. Ешкі секіріп барып биік тастың басына шығады да, енді дейді, қасқыр дейді, сен тек қана менің дейді, аяғыма қарап отыр дейді. Мен қазір күшті билеп беремін дейді. Сөйтіп қасқыр менің ешкінің аяғына қарап отырады. Ешкі тастан тасқа секіріп, секіріп, секіріп қашып кетіп қалады. Аңқиып отырған қасқыр сонымен қарны ашып, аштан аш, аузы ашылып, аңқиып қалып қояды. Не көрдіңдер ме, балалар? Осы қасқырдың алдап ешкі де қой да кетіп қалады. Ең соңында аштан аш не қалып қояды? Қасқыр қалып қояды. Ал ол қойды неге бірінші жеп қоймады? Қой қандай болды? Арық болды, иә? Қойды арық болғасын ол қойды жібермейді де, қой қозымды жіберем, жұмсақ етін жіберем дегесін, ол алданып қойды жіберіп қояды. Одан кейін ешкі не қылады? Ешкіні неге жіберіп қояды? Ешкі билеп берем саған дегесін, ол ешкіні де, ешкі бірақ не қылады? Билеп, билеп, секіріп, секіріп қашып кетеді. Осымен ертегіміз аяқталды.